Ең бастысы, алдымызда қойылған мақсаттар қоғамда деген, мемлекеттік қызметте деген салауатты салтанатты салтын насихаттау біздің басты мақсатымыз болып табылады. Екіншіден, міне осы мемлекеттік қызметте жүрген біздің әріптестеріміз спортқа деген жас өсіп келе жатқан балаларымызға, жас өспірімдерімізге үлгі ретінде көрсету керек. Әрине, ол корпоративтік рухын, патриоттік сезімін әр ұжымның, әр ауданның, қаланың күшейтеді деп мен сенімдемін.